Бүгінгі шара халықаралық конференция психология кафедрасының Еуразия ұлттық университетінің тарапынан өткізіліп отырған үлкен бір шара деп айтамыз. Оның бір айта кететін бір мәселе, қазіргі уақыттар біздер әртүрлі ауруларды, оны біз жақсы білеміз. Енді қазіргі заманда, қазіргі тарапта үлкен бір тұрған бір өзекті мәселенің бірі, денсаулығы бар адамды қалай сол денсаулығын құртпай сақтап қаламыз. Екіншіден, бұл енді жалпы денсаулық психологиясы деген ғылым ретінде қалыптасып келе жатыр. Алып қарайтын болсақ, дүние жүзінде ғалымдар осы мәселені, осы проблеманы көтеріп отыр. Үлкен бір бастама, яғни осы ғылымның бағытын одан әрмен қарай дамыту қажет деп түсінеміз. Бұл өзіміздің кафедрамыздың, яғни психология кафедрасының осы негізгі ғылыми зерттеу жұмыстарының негізгі бағыт деп айтуға болады. Оның ішінде алып қарайтын болсақ, әртүрлі қоғамдағы топтардың тұжы, мысалға мүгедектері болсын, денсау адамдар болсын, немесе тұжы ауру адамдар болсын, ауруға жаңа шалдыққан адамдар болсын, соның алдын қалай алуға болады, оған қандай көмек көрсете аламыз деген, міне осы сұрақтар қамтылып отыр. Қазіргі психологияның барлық саласындағы ең күрделі мәселе болып саналады. Психологиялық денсаулық дегеніңіз қазіргі таңдағы ең бір өткір қойылып тұр. Себебі 20-шы ғасырдың бас кезінде біздің қоғамның алдында жаппай сауатсыздықты жою міндет тұратын болса, 21-ші ғасырдың алдында психологиялық сауатсыздықты жаппай жою міндет алға шықты. Қазіргі кезде өкінішке орай біздің бақ барлық жерлерде осы бір әлем елдері арасында Қазақстанның суицидтен 3-ші орынға шыққандығы, әйелдердің арасында 1-ші орынға шыққандығын жарыса жазып жатыр ғой. Онымен қоса қазіргі кейбір жастарымыздың девиантты мінез құлқы үйреншікті бір мәнерге, стильге айланып бара жатқандығы. Осындай нәубеттердің ішінде бұл мәселені көтеру керек. Мына сіздердің университеттеріңіз, Гумилев атындағы Евразиялық ұлттық университет өзінің авангардтық идеяларын таратумен, білім ғылымдағы озық тәжірибелерін қордалаумен ерекшеленіп келе жатыр. Соңғы 10 жыл десем артық айтпайтын шығармын, психологияның осындай мәселелеріне арналған бірде бір елімізде конференция болып көрген жоқ, халықаралық деңгейде. Біздегі жағдайлар өте қиын. Әр жерден әр түрлі әдіснама қарастырамыз, әр жерден әр түрлі технология қарастырамыз. Осыны зерттеудің әдістемелерінің өзі әр жерден әрқалай келіп жатыр. А бірақ осыны бір жүйеге салған әзірше өкініш көрей, бірде бір психологиялық үлгі жоқ. Медицина бар шығар, мен ол туралы жауап бермеймін. Әлеуметтік бір статистикалар бар шығар, әлбетте бар шығар. Ал мен білетін психология әлемінде өкінішке орай әлі бұл жүйеге келтірілген жоқ. Міне сіздер бастадыңыздар, сондықтан да сіздерді құттықтаймын. Лайым осылай жалғасын табады деп ойлаймын. I think the aim of the conference is to bring scholars together from different backgrounds and perspectives to try to understand the differences between cultures in an understanding of health and how to treat health to create more effective health practices. And there, psychology has a unique contribution to make. In the, in the United States, we have, in the richest country, very fine health services, but there are great disparities between those who are rich and those who are poor. We have 46 million Americans who do not have medical insurance, and as a result of not having medical insurance, have no easy access to health practices. And there's a great disparity between the ethnic groups in America. Afro-Americans especially suffer greatly from inadequate health care and also suffer from poverty and socioeconomic discrimination, as do other ethnic groups like Native Americans.